Облыс әкімі отбасы күні қарсаңында көп балалы жанияларға азық-түлік киім-кеше қысқа жететін көмір және басқа қажетті тауарлар сыйлады. Бұған дейін Әбілқайыр Ысқақов мемлекеттік қызметшілер, кәсіпкерлер мен демеушілер арасында көмекке зәру отбасыларға жәрдем көрсетуге арналған қайырымдылық акцияны бастаған еді. Павлодар Шарбақты тасжолында Еркебұлан Жүзбаев өртке оранған автокөліктен 4 адамды құтқарды, содан соң жеңіл автокөлік жарылған. Мереке қарсаңында өңір басшысы ерлік танытқан азаматқа алғыс айтып, облыс алдындағы еңбегі үшін төс белгісімен ақшалай сертификат табыс етті. Содан кейін осында енді естідік, өзіңізге міне осы баспанада күрделі жөндеу өтіп жатыр, сондықтан енді қазір алдымызда күз, содан кейін қыс, сондықтан осындай құрылыс материалдарына сатып алуға жеке сертификат өзіңізге. Өз тарапымнан көмек болсын. Рахмет. Еркебұлан Жүзбаев жұбайымен бірге екі қыз тәрбиелеп отыр. Ер адам сертификат қаржысын құрылыс материалдарын сатып алуға жұмсамақ. Сонымен қатар мереке қарсаңында Әбілқайыр Ысқақов жеті баланы тәрбиелеп отырған Жүсіповтер отбасының үйіне де барды. Былтыр облыс орталығына көшіп келген, азық-түлік жиынтығынан бөлек облыс әкімі балаларға спорттық киім-кешек, кимоно, домбыра сыйға тартса, жеті жасар Кәмшатқа ролик табыс етті. Сонымен бірге өңір басшысы құзыретті орган өкілдеріне жеке кәсіп ашу туралы отағасына кеңес беруді тапсырды. Ертең үлкен азаматтар болды, спортқа жақын тұратын адамдар. Ертең бірінші денсаулықтан жол болады, екіншіден өздері сондай еркін мықты азаматтар болады. Соған жетіңіздер. Әбіле анаңызға ерекше осы отбасы күні қарсаңында мерекесінде сіздерге денсаулық, күш қуат, осы балаларды өсіріп, ертең олардың қызықтарына қоймай жүре беріңіздер. Жақсы ма? Өңір басшысы көмек сұраған Талкачевтар отбасында да қонақта болды. Ерлі зайыптылар 5 баланы тәрбиелеп отыр. Оның бірі медициналық көмекке зәру. Әбілқайыр Ысқақов балаларға қысқы киім, ойыншықтар, азық-түлік сыйлады. Дәрігер көмегін қажетсінген баланың мәселесін облыстық денсаулық сақтау басқармасы бақылауына алды. Ваши дети радовали вас каждый день, каждую минуту. Всех благ, семейного счастья. Сондай әкім көп балалана Анар Шөкеновке де көмек көрсетті. Ең басы міне, өзіңізге денсаулық, өсіп жатқан балаларыңыз, қыздарыңыз, сіздерді қуанта берсін. Кішігірім мына жерде отынды сіздерге алып келдік, ана жерде көмір алып келдік. Алдымызда көз, қыз, аяз қатты болуы мүмкін, сондықтан дайындық болу керек ертерек. Одан өзге көпбалалы анаға атаулы әлеуметтік көмек алуға қажетті құжаттарды рәсімдеу бойынша заңгерлік көмек көрсетіледі. Айгүл Мырқымжанова, Ертіс ақпарат.